Аманбай Өтебаев сонау соғыстан кейінгі аш құрсақты 48-ші жылы дүниеге келді. Жиын тойда ән айтып, реті келсе айтысқа да түсетін әкесі Бердәзім мен анасы Сәрсенгүл өнерге бейім жандар еді. Орта арнаулы оқу орнын бітіргенмен, Аманбайдың ыңғайы ауыл шаруашылық жұмысына келе қоймады. Өрелі өнер өзіне тарта берді. Сонымен Аманбай өнеріне сай білім алып, ойында бойында тербеген әдемі әуенге ілесіп жүре берді. Арманда бүткен сұлу сыр мен қара тау киелі мекен құлан шай мен төкпелі отты жырларым Қорқыт бабам күйлерін күңірентіп шерткен Туған өлке жайлы қай ақын жүректі тербете жырламады, қай сазгер тебірене әуенге қоспады. Бір-біріне ұқсамайтын сол әндердің әр қайсында туған жерге деген махаббат, сырға толы сағыныш жатыр. Еше өткен есірке Кен қорығым өзіңдай іздер айқалған Бұл ән кен қорығым жайлауым деп аталады. Әні де өлеңі де ақын, әнші сазгер, термеші Аманбай Өтебаевтікі. Ендігі әңгіме арқауы да Аманбайдың шығармашылығы жайлы болмақ. Кәусар ауа балсуым дертіме дауа Қанар емес құмарығым көркіңе ғана Кен қорығым киелім құшағым орам Өкшалғымды қойнауым Сенде өткен тойларым Кен қорығым менің жайлауым Қоршаған ортаға, ондағы әсемдік әлеміне адам баласы жасай алатын кереметтерге қызықпай, тылсым дүниенің тереңіне үңілмейінше, сенің зерделеген ой әлемің әдемі кестеленбегенде болар еді. Кестелей білу дегеніңіз, бұл талант. Шығармашы адамға ең керегі осы Құдай берген талант десек, сондай табиғи дарын иесі Аманбай Өтебаев. Туа бітті қанмен келетін, ананың ақ сүтімен бойға сіңетін таланттың тамыры еңбек, тынбай іздену.
шалғай ияңнан өскен алыста. Бұл өмір деген түсіпсің бәйге жарысқа. Көгілдір аққу секілді болған қалақамай, қайшылап жүзіп келесін қарсай ағысқа. Бір мезет тыным алатым, көңілің көркем жаннатым. Самғай бір көктай аққуым менің, талмасын сенің, талмасын сенің қанатың. Алдамай арман сенімдеріңдай аптасын. Басыңа қалқам баянды болып баққұмсың. Қатыгез аңшай оғынан сен ай аққұм. Пірлерім демеп тәңірім ғана ай саптасын. Бір мезет таным алатым, көңілім көктем жаннатым. Самғай бір көптай аққуым менің, талмасын сенің, талмасын сенің қанатым. Жарысып жүрген сағым мен, жақсылық қана тілеймін аппағы жаным мен. Аққуым асыл айдында жүзген ақ ерекем, тербетіп сен ай өтейін асқақ әнім мен. Бір мезет тыным алатым, көңілім көктем жаннатым. Самғай бір көптай аққуым менің, талмасын сенің, талмасын сенің қанатым. Аққуым менің, талмасын сенің, талмасын сенің, талмасын сенің қанатың. Сырдың қасиетті суына шомылып, киелі топырағына аунап өскен бал дәурен балалық шағы Аманбайдың өнер тынысын ашты. Құмарта қарайтын туған табиғаттың тамаша көрінісі, ауыл адамның терең ойлы көзқарасы, ананың мейірім мен атаның пейілі Аманбайды шабыттандыра түсіп, жүрегіне жыр болып құйылды. Ән болып көңілін күмбірлетті. Байқай алсаңыз, ақын жыры оның сазгерлік сазымен бірге ұштасып, мұңлы да сырлы тұңғиық дүниеге еріксіз алып бара жатады. Әнді бей жай отырып тыңдай алмайсыз, оның үстіне өлеңі де жатталып қалады. Қиялдай сағымдағы сыртыңнан қарайладым, сездім мен жаным дәлі атпаған арайларым. Бұл жеке адамның мұңы емес, бәріміздің де басымызда бар мұң. Ән осынсымен де қымбат. Аманбайдың әндері өзінің нақышты бояуы, кестелі өрнегі, саз ырғағымен ерекшеленіп тұрады. Аманбайдың әндерін тыңдап отырып, ешкімге еленбеген,
тұңғиық тереңдерден тебіренген сезімдерді ыстық махаббат пен мейірімді байқайсыз. Сол нәзік иірім тыңдаушыны еріксіз елтеді. Сазгер әнді, ән сазгерді іздей табысып, арман бейгінде екеуі тоғысқанда туған әннің ғұмыры да ұзақ. Сондықтан да парасатты сезімдер халықтық негізге, ақ тілекті арманға толы Аманбайдың әндері біздің замандастарымызбен бірге жасап, келер ұрпаққа да мұра болып қалды.